Үй үшін енді біздің гильдия осындай, досым екеуміз гильдия ашқан болатынбыз. Мынау Бека деген, КФ Бека деген екеуміз осы гильдияны ашқан болатынбыз. Кіргілеріңіз келсе, не тастаңыздар, запрос тастаңыздар. В общем, енді қазір ай дейін көрсететін боламын. Осындай ай ди, в общем, енді 8 адам жиналдық. Енді әр жұма сайын компта болатын болады, КФ сондайлар болатын болады. В общем, енді КФ қатысатын болсаңдар да жазыңдар. В общем, ВК-ға, ВК-м описаниеда тұратын болады. Осы, в общем, міне осындай, в общем, енді комнатада жиналады. Міне, в общем, енді өзім жинаған болатын жартысын. Енді кірем десеңіздер, кіріңіздер. В общем, сол енді, достар. Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Талшын KZ арнасы. В общем, достар, енді біздің арнада прям мощный, прям сочный видеолар шығайын деп жатыр. Енді қандай видео десеңіздер, біреудің және видеоның тақырыбына көріп келген шығарсыздар. В общем, тек ближний оружиелермен топ бір алуға тырысатын боламыз. Енді, в общем, тек ближний оружиелермен топ бір алуға тырысатын боламыз. Енді лайктарыңызды басып, керемет пікірлеріңізді комментарий қалдырып кетіңіздер. Міндетті түрде енді лайк басып кетіңіздер, достар. Енді лайк деген маған өте қатты қажет болып тұр. Өйткені рекомендацияға шығып сөйтуге, в общем, енді 60-70 лайк жинасаңыздар, өте қуанып қалатын едім. Сол үшін, достар, енді барынша адамдарға таратып, сөйтіп көмектесіп жіберсеңіз, өте қуанып қалатын едім. Достар, енді көп сөйлемей, көп сөйлемей, енді видеомызды бастаймыз, кеттік. Так, общем, бізге БМК түсті. Мен пикке баратын боламын. В общем, енді пикке барып, енді нормально атысы бар тауып сөйтетін боламын. В общем, енді ана осыдан алынған видеода, в общем, енді азғантай килл болып қалыпты. Енді, в общем, мен соған қазір көп килл жасауға тырысатын боламын. В общем, енді алтау ма, жетеу ма жасауға тырысатын боламын, в общем, сіздер үшін. В общем, так, енді пока что келіп жатыр. Ё-моё, енді лайктарыңызды басып, міндетті түрде мені қолдап отырыңыздар. Ё-моё, сіздердің қолдауларыңыз маған өте қатты қажет. Енді сіздердің қолдауларыңызбен енді, Алла қаласа, енді керемет белестер шығып, белестерді бағындыратын боламыз. В общем, енді так, менің қасыма адам түсті. Ё-моё, мынау, блин, мынандай мына обрез, обрез ба, сондай бір түсті. Мен мынада басқа оружие түсірдім. Минус, ё-моё. Так, мынада крак бар екен, блин, ала алмаймын. Мен обрезбен жүреміз ба біз енді сонда? Ё-моё. Мен енді оружие табу керек, жөні түзу оружие табу керек бізге. Енді обрез болмайды, ё-моё. Енді не істеймін мен? Так, ё-моё, түсір, ана жақта, ох, блин, ана жақта адамдар жүр. Мынаның ішіне кіріп, ананың ішіне кіріп, сөйтіп баратын боламыз. Енді бір бір амалдап. Ой, фамас, ё-моё, алып кетті. Прицелді бер, мына мынасын лақтырып тастасақ болды, в общем, енді ана жаққа қарай бар екен, тез тез, достар, в общем. Ема, ох, блин. Ема, оңбаған. Мен артынан келіп жатыр, қазір. Ема, өлімге түсіп қалды ғой. Ема, өліп кетейін дедім ғой, достар. Ох, оңбаған, а. Мен, достар, ё-моё, өлімге түсіп қалды. Мен мына ішіне кірейікші, достар, опасный ғой артынан. Ема. Так, в общем, достар, енді мынаны алып алсақ, мынаны тез тез қолданайық. Мынаның ішінде адам бар ма екен, жоқ па екен? Мен қазір адам атып шықса, ё-моё, шығарсам бұтыңа қарай. Так. Бір адам бар енді, бір килл бар енді, в общем, достар, біздің қоржынымызда енді. Мен соны пиға қоймайсың десе, дейсің ғой. Так, мына жаққа барайық берейік, достар, в общем, мына жаққа барайық. Ана жерін қараңдар. Мен қазір бір нәрсе болған, ЮМП ма, сондай болған ғой. Басына қаза жібердім ананың. Мен мына жерде лутать қалды. Мына жердің бәрін лутать кеттім деймін да, в общем, қалдырмай. Мен мынандай қызыл, мынандай қызыл бәле толып қалып бар ғой. Мен, достар, кімде қанша сондай, комментарий жазып кетіңіздер. Менде 20 шақты бар, в общем. Ема, атыс кетіп жатыр ғой. Мен оружие жоқ қой, ё-моё, қақта, алло. Ема, достар, бір оружие жоқ қой, ё, хотя бы бір оружие, ё-моё. ЮМП болсын болсын бере беріңдерші, ема, бір оружие хотя бы. Мен дым жоқ қой, ё-моё. Дым көрмеген сияқты кетіп қалған ғой бәрі. Ана жақтан барып енді оружие табу керек, достар, бізге. Енді оружие таппасам, мына мен не бітіремін, ё-моё. Так, дым жоқ қой менде, ё-моё. 96 пинг болып жатыр, ана жақта біреу жүр, міне. Көрінген сияқты болып кетті, достар, енді біреу. Мен тезірек мына жаққа кіріп алу керек, достар, енді. О, мына жақта бір адам өліп қалыпты, прикинь. Қашан өлген ғой, ё-моё. Ой, ЮМП, о, нормально енді болады осы. Мен хотя бы ЮМП таптым, достар, ё-моё. Броняда дерзкий, в общем, ондай мынандай лутпен топ алмасам, мен білмеймін. Так, аламын деген ойдамын, достар, сіздер үшін, в общем, тырысып сөйтіп не алатын боламын, в общем. Енді лайктарыңызды басып отырсаңыздар, в общем, керемет контенттер түсіре беретін боламын, достар. Бір лайктарыңызды бассаңыздар, енді маған ешкім видео түсіру вообще қиын емес. Енді, так, енді пока что келіп жатыр. Енді, достар, түнде түсіріп жатырмын мен бұл видеоны, енді оны екілерде. Әйтпесе азанда түсірсем, ё-моё, андай пинг қуып, бір бәле болып, в общем, брачкалар маза бермей, в общем, сөйтіп не алады, в общем, енді түнгі бір уағында түсіріп жатырмын енді, ё-моё, сол үшін енді. Енді азанда түсіру невозможно сияқты, енді обедте, кешке сондай кезде. Енді түнде түсірмесем, енді невозможно сияқты. В общем, достар, қазір бір килл жасап жатсам или нормально оружие тауып алсам, видеоны қосамын. Так, в общем, достар, мына жақта бір адам жүр, енді соны бір бәле қылып шығарып алу керек, ё-моё, қайтып шығатынын білмей тұрмын, в общем. Так, енді естіп жатқан шығарсыз дауысын, шагтарын. Мен төбемде жүр тура. Ох, өзі шықты ғой маған қарай жүр. О, двухсот, ема, жаным әшейін, рахмет саған. Ема, әдемі дерзкий лут әкеліп бердің ғой маған, достар, ё-моё. Мен рахмет енді маған, ё-моё. Дерзкий двухсотка енді айыратын боламын үстімізді енді двухсоткамен, ё-моё. Так, енді пока что енді бізде нормальный киллар бар енді, общем. 2 килл енді бізде. Қанша адам? Ё-моё, 17 адам қалған міне енді. Мына жақта тағы бір адам бар ма не, прикинь. Соны жасасақ, енді 13 килл болады енді, Құдай қаласа. Так. Енді 6 адам көріп жатырмын мен, ё-моё. Тупить етпеу керек, достар, енді главный енді бұндай кезде енді, так. Енді андай Мә, төбеге кетіп қалды ма? Қаяққа кетіп қалды? Мә, ата алмай қалғансың ғой, ё-моё, хедшотын жіберетін бар ғой. Төбеде тұр ғой, походу ше. Или сыртта тұр ма, қаяқта тұр анау? Ойбай, пісміллә. Ема, өлтіріп қояйын дедім мынау. Ема, адам жарасын алды мынау. Ема, анау. Немене бар ей, пашмайды. Так, анам еркекше атсақ енді. Мен қаяқтан ау енді? Ема. Так. Мен ұлттың бәрін сыпырып алдық қой, ё-моё. Өшіп енді көз алдыңыздардан енді хедшотпен бір адам минус қылып тастадық. Так, енді 4 килл болды достар енді бізде. Енді зонаға зонаға қарай бару керек достар енді бізге. Так. Ё-моё, ана жерге дирижабль түсіп жатыр ғой, ё-моё. Мә, енді UMP-де патрон аз, ё-моё. Так. О, ана жерде тағы бір адам жүр ғой, ё-моё. Маған қарай келмей ме екен ол? Мына жақтан да тағы адамдар келіп қалуы мүмкін достар енді, опасный енді. Мен енді дерзкий место алу керек еді достар өзімізге қарай енді. Зонаға қарай бара берейік, пока что енді оған өліп тимей ақ қой оған үшін. Так, енді көріп кетейік енді бір рет. Бұл да минус енді 5 килл болды достар енді. Мен ана жақтан тағы ата тұр маған. Так, енді стенка қоя салайық. Стенканы аяғанша. Так, аптечка қолдану керек достар енді 5 килл достар енді бізде. Так. Ема, ана жақта адамдар бар ғой, а? О, ананың ішінде отыр енді достар енді. Ох, зона менде достар енді. Пока что енді осы жерде отыру керек достар бізге. Енді лайктарыңыз осындай кезде енді осындай моментте енді лайкты пайдаланып енді лайк басып, сондай подписка, колокольчик бәрін жазып, комментарий жазып сөйтіп алыңыздар. Енді кімге менің видеоларым ұнайды, сол комментарий жазып кетіңіздер, міндетті түрде лайк басыңыздар, енді ұнайды деген ойдамын енді барлық видеоларым енді бәріңізге. Так, ана жақта атыс кетіп жатыр енді. Міне неше адам? 4 адам қалды. Мен ана бір басқа скамба бір нәрсе болған кезде хедшотын жіберетін бар ғой. Так, енді ана жақта лутать етіп берді мені. Мен ана жаққа қарай жылжимын ба, не істеймін достар, енді ана жақта қырғын атыс кетіп жатыр, енді көзім қыздырып, мен атыспай отыра алмаймын бар ғой, ё-моё. Так, енді мына жаққа қарай келеді олар, поливасу енді. Күтіп отыра беремін достар, енді қазір килл жасап жатсам или топ бір алып жатсам, сондай бір қызық моменттер болайын деп жатқан кезде видеоны қосамын. Ема достар, мына жақта деске атыс кетіп отыр енді, так. Ема, тупой, тупой. Ема, ема, тупить етіп қалғансың ғой осындай кезде достар енді, ема. Ау, юмпимен өлтіріп кетті енді, топ екіге кірдім достар енді. Енді еңбегін бағалайсыздар деген ойдамын. Мен қазір көрсем түнгі он екіде түсіріп жатырмын енді бұл видеороликті. Енді, так, енді 3 болады екен, 3 почти енді достар енді. 5 килл жасадық енді, так. Так, енді, енді 5 килл жасап, енді топ бір ала алмай қалдық, енді топ екіге кірдік достар. Енді осындай видео болады деген ойдамын енді сіздерге. Так, енді келесіде қандай видео түсірейін, сонымен комментарий жазыңыздар енді. Так. Ё-моё, не болып кетті мынау? Так, в общем, так, в общем, достар, сіздерге видеоролик ұнаса, енді міндетті түрде лайк басып, мені қолдап кетсеңіздер, енді сіздерге осындай видеороликтар түсіре беремін енді. Видеороликтар ұнап жатса, енді видеоға комментарийға жазып, сөйтіп қолдап кетіңіздер. Ал сіздермен бірге болған Дача Кз арнасы. Ал пока-пока, чао.